Жамбыл облысына әскери борышын өтеуге сау болып аттанған сарбас сал болып қалған. Жас өркен әскери заставасындағы Әхметәлі жәдігер жет айдан бері төсек тартып жатыр. Анасының айтуынша, қазір жауынгердің құлағы естімей, бір көзі көрмей қалды. Денесін терең жара басқан сөзінше, әскердегі жас сарбаздың алғашқыда бірнеше күн бойы қызуы көтеріліп, ангинасы қабынған. Ал әскери басшылығы ауру асқынған кезде бірақ ауруханаға жөнелтіпті. Енді дәрігерлер 19 жастағы жігіттің дертіне диагноз таба алмай жатыр екен. Дені сау, көзі көреді, құлағы естейтін бала берген мен әскерге. Менің баламды мүгедек етіп отыр әскери қызметкерлер. Бірінші санчаста жатты, погранслужбаның бір тәулік жатты. Екінші инфекционный больница Тараз қаласындағы. Одан кейін 6 ай бойы Алматы қаласындағы госпитальде жатты. 6 ай бойы ешқандай ем-дом көрініп жатқан жоқ. Балам бері қараудың орнына ары қарап кетіп баратыр. Қайғыдан қан жұтқан ана сарбаздың зертіне дауа таба алмаған әскерилер балмамды қолыма бермей отыр дейді. Кеш болмай тұрғанда олын жеке ауруханаға қаратып емдетуге асығады. Әрі дәрігерлер денсаулығына салғырт қараған үшін өте мақы төлеуді талап етуде. Ал шекара қызметі қазір жауынгерге Алматы қаласындағы кардиология және ішкі аурулар институтында ем-дом жүргізіліп жатқанын айтуда. Аймақтық госпиталь науқасты жіберу туралы шешім шығармайынша біз еш шара қолдана алмаймыз дейді. Ал анасы айтқан жеке клиникаға көрсету мүмкіндігі қарастырылмаған деп отыр. Шекара қызмет тарапынан ондай мүмкіндік қарастырылмаған. Бізге белгіленген жағы госпитальымыз бар. Енді ары қарай емді қалай ем қолданылады, қандай тактика қолданылады, қандай медикамент қолданылады, оған мен медик емеспін, сондықтан мен оған жауап бере алмаймын. Сол сұрақтарыңыз болатын болса, Алматы қаласы бойынша жағы госпитальге барып жүгініңіздер.